президенттің 5-ші әлеуметтік бастамасы аясында Сарыарқа магистральдік газ құбырын салу жобасының ағымдағы жағдайы туралы баяндауға рұқсат етіңіз. 2008 жылғы 19 қарашада Астана газ бен газ құрылыс сервис компаниясы арасында Сарыарқа магистральдік газ құбырын салу туралы шартқа қол қойылды. Астана газ құрылыс сервис компаниясына жоспарланған аванстың 70% төледі, қалған бөлігі банктік кепілдік алғаннан кейін төленетін болады. 2018 жылғы 29 желтоқсанда Астана газ бен газ құрылыс сервис компаниясы арасында қол қойылған Сарыарқа магистральды газ құбырын салу туралы шартқа сәйкес жұмыстарды орындау кестесі бекітілді. Бұл кестеге сәйкес магистральды газ құбырын бір мезгілде 5 учаскеде салу жоспарлануда. Айта кету керек, кран тораптарын, газ өлшеу станцияларын, автоматтандырылған газ тарату станцияларын, электрхимиялық қорғау қондырғыларын монтаждау және құбырға гидросынауды жүргізу арқылы магистральды газ құбырының желілік бөліктерін салуды аяқтау 2019 жылдың соңына қарай белгіленді. Ағымдағы жылғы қаңтардың соңында мердігердің техникасын, жабдықтары мен персоналын жұмылдыру басталады. Ал трассаны дайындау 27 ақпанда басталмақ. Бұл ретте негізгі құбырдың бірінші партиясы наурызда жеткізілмек, ал тамызда аяқталады деп күтілуде. Құбырларды дәнекерлеу жұмыстары биыл 21 наурызда басталатын болады. Қазіргі таңда мынадай іс-шаралар орындалды. Үш облыс бойынша Қызылорда, Қарағанды және Ақмола облыстары хабарлама тәртібінде құрылыс монтаждау жұмыстарына рұқсат алынды. Мердігерге газ құбырының трассасын қабылдау беру жүргізілді. 2018 жылғы қараша-желтоқсан айлары кезеңінде газ құрылыс сервис компаниясы бірқатар жабдықтар мен материалдарға техникалық және тапсырыс спецификациясын дайындады. Олар техникалық коммерциялық ұсыныстар әзірлеу үшін әлеуетті өнім берушілерге жіберілген. Қаз құрылыс сервис компаниясы техникалық коммерциялық ұсыныстарға техникалық талдау жүргізілуде. Ұзақ жасалатын жабдықтар мен материалдарды жеткізуге арналған коммерциялық ұсыныстарға сұрау салу бойынша ағымдағы прогресс шамамен 60% құрайды. Енді газ тарату желілері бойынша. Қазіргі уақытта Астана қаласы, Ақмола және Қарағанды облыстарының әкімдіктері газ тарату желілерін бірінші кезегін салудың жобалау сметалық құжаттамасын аяқтауда. Осы әкімдіктердің ақпараты бойынша 2019 жылғы 1-ші тоқсанда жобалау сметалық құжаттама бойынша мемлекеттік сараптама қорытындысын алу күтілуде. Жобалар бойынша жобалау сметалық құжаттамаға сараптаманың 10 қорытындысы алынған кейін энергетика қаржы министрліктері мүдделі мемлекеттік органдармен және ұйымдармен бірлесіп заңнамаға белгіленген тәртіпте Сарыарқа магистральды газ құбыры трассасының бойындағы елді мекендерге газ тарату желілерін салуды қаржыландыру мәселесін пысықтайтын болады. Осы тапсырма тұрақты бақылануда. Назарларыңызға рахмет.